Маған нан бере салшы. Екі екі булка нан бере салыңыз. Аха, мына жақтан. Ей, ей, не істеп жүрсіңдер? Тонау? Ұрлық емес. Тұра тұр, ей. Тұра тұр, тұра тұр. Не мынау? Е? Не мынау? Атылып кетсе не істейсің ал, е? Адам өлтірейін деп жүрсіңдер ғой сендер? Не ұрлық, не ұрлық тапа талдысың магазин тонап? А? Не жүрсің ал? Кәні маска? Е, қоғамдық орында маскасыз жүруге болмайтынын білесіңдер ма сендер? А? Кім мына кішкентай қыз? Қарындасым ғой, үйде просто қарайды, ешкім болмаған соң алып шыққан маған. Ә, ұрлыққа бәрі бүкіл семьяңмен келмедің ба? Не жүрсің бұл, е? Сен қазір құқық бұзып тұрғанын білесің ба? Заң бұзып тұрсың ғой, білесің ба? Заң бұзып тұрғанын білесің ба? Болды ана, кешірсің. Кешіріңіз несі? Ей, магазинге үш адамнан артық кіруге болмайтынын білмейсің ба не? Сатушы тұр, мен тұрмын, е, төртеу болып кеттік қой. А? Заң бұзып тұрсың ғой? Ана сыртына білмеймін не, сыртына жазып қойған ғой, үш адамнан артық кіруге болмайды, маскасыз кіруге болмайды деп. А? Не жүрсің? Сен екеуің кірдің де төртеу болып кеттік, үш адамнан артық кіруге болмайды. 1,5 ғой ана, 3,5 ғой. 3,5 қабылданбайды. Үшеу немесе екеу, түсіндің ба? Магазинге кіруге болмайды. Маскалерің кән? Маскалерің кән? А? Маска тағу. Тағу керек қой маска. Ой, қазір заңды карантин ғой, штраф қоймай маскасыз, білесің ба? Болды ана. Кән? Ақ көлік сіздікі кән. Мен милициямын ғой. Қазақстанда бірде бір милицияның ауырғанын көрдің ба? Жоқ. Көрген жоқсың ба? Болды, көрдің ба? Мен жұмыстамын, мен ауырмаймын. Егер мен жұмыстан шығып кетсем, ауырып қалуым мүмкін. Мен бірақ жұмыстан шықпаймын, ауырмаймын. Түсіндің ба? Так, сен миыңды ашытпа. Бар, шығып кет қазір. Мен саудамды істеп боламын, одан кейін кіресіңдер. Үш адамнан артық кірмеңдер магазинге. Болды. Маскамен кіріңдер, түсіндіңдер ма? Заң бұзбаңдар, е. Болды, ұрлаңдар, артық нәрсе істеп қоймаңдар, болды. Менікі қанша болды, қарындас? Таңдайын ба?